Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Кәсіби білікті мемлекеттік қызметкерлерді даярлауда Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясы өз міндетін орындап келеді. Аталмыш оқу орнын бітірушілерге қандай кепілдіктер беріліп, жеңілдіктер жасалады. Жалпы академия не береді, не үйретеді? Осы сұрақтар төңірегінде бүгін қарағандылық мемлекеттік қызметкерлермен кездескен академия өкілі бірқатар көкейкесті сұрақтарға жауап берді. Қарағандылық мемлекеттік қызметкерлермен кездескен мемлекеттік басқару академиясының өкілі Әсет Әбжанов алдымен оқу ордасынан білім алғысы келетін әріптестеріне жалпы оқуға түсу талаптары мен қабылдау тәртібін баяндап берді. Целью визита сегодня. Қазақстан Республикасы президент жанындағы мемлекеттік басқару академиясының құрылғанына 20 жылдан асып кетті. Бүгінде біздің түлектердің алды жоғарғы лауазым орындарында отыр. Бұрынырақ біздің оқу ордамызға түсемдеушілерге қойылатын талап күрделі болатын. Соңғы жылдары ол талаптар әлдеқайда жеңілдетілді. Бір сөзбен айтқанда заманауи стандарттарға сай сынақтар болады. Жоғарғы оқу орнының тарихы сонау 1994 жылдан басталған. Алғашында Қазақстан Республикасының президенті жанындағы ұлттық жоғарғы мемлекеттік басқару мектебі болып құрылған білім шаңырағы қазір ел тізгінін ұстаған біраз азаматтардың лауазым баспалдағымен жедел өсуіне жол ашқан. Академияның құрамы бірнеше институттан тұрады. Олар дипломатия институты, сот төрелігі институты, мемлекеттік қызметкерлерді қайта даярлау және қайта арттыру институты, мемлекеттік және жергілікті басқару және мемлекеттік басқару Қаруда модернизациялау институттары бар. По завершении данной программы біздің мемлекеттік басқару академиясы Қазақстандағы бірден бір жоғары санаттағы мемлекеттік қызметкерлер дайындайтын оқу ордасы. Біздің академияның өкілдері қазір Қазақстанның барлық аймақтарын аралап, түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Оқу ордасының бірден бір ерекшелігі лауазымда қызметте жүрген тұлғалардың білімін одан әрі жетілдіріп, басқару жүйесінің қыр-сырына үйретеміз. Тәжірибе үшін шетелдерге де жібереміз. Қазақстан Республикасының президентінің жанындағы мемлекеттік басқару академиясы қазіргі таңда мемлекетімізді басқару саласында жүрген азаматтардың біліктілігін көтеруге ден қойған. Мұнда оқуға түсетін әрбір 10 түлектің саяси лауазымға ие болса 27%-ның қызметі жоғарылаған. Академияға түсем деуші үміткерлерге қойылатын ең басты талап кемінде 2 жылдан артық уақыт мемлекеттік қызметте болып, ағылшын тілін жетік меңгерген жоғарғы білім бар кез келген адам оқу ордасына құжаттарын тапсыра алады. Мемлекеттік басқару академиясы магистратура және докторантура санаттары бойынша мамандар даярлайды. Оқуға қабылданған әрбір мемлекеттік қызметкерге өзінің жалақысы көлемінде айлық стипендия төленетін болады. Сондай-ақ оқу аяқталғанға дейін бұрынғы қызметте орны сақталатын болады. Жанайдар Майкен, Олжас Хаппасов, Астан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.